Сәлем, достар! Эфирде Репост. Сіздермен бірген Азым Қайрат. Әлеметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Ақтауда бәз біреулер үңгірдің қабырғаларына жазу жазып кеткен. Мұны байқаған қала қонақтары жартасты бейне жазбаға түсіріп, желіге жүктеді. Содан бұл видео жаһандық желіде қызу талқыға түсті. Мұны жазғандарды жазаға тарту керек. Әдемі граффити болса жарайды, бірақ мынау деген еріккенің ермегі ғой деп жарыса жаза бастады. Сәйкесінше полиция департаменті баспасөз қызметінің өкілдері вандалдарды анықтап, тапсақ әкімшілік жауапкершілікке тартамыз деп уәдетті. Алайда желіге ешқандай кешірім сұрау видеосының шықпағанына қарағанда, тәртіп бұзушылар сол күйі табылмаған сыңайлы. Осы аптада ақтаулықтар желіні біраз шулатты. Бірнеше күн бұрын қаладағы тұрғын үй кешендерінің бірінде лифттің құлап кеткенін естіген шығарсыз. Мынау лифтіден құлап қалдық біздер. Қарайған адам болды, мынаны қараңыз. Балдар бар ішінде. Кішкентай балдармен бірге лифтте құлады. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Бірақ тұрғындар құрылыс компаниясы мұндай олқылықтың барын біле тұра, ешқандай шара қолданбай отыр деп базынасын айтты. Бұдан бөлек үйдің жартысына бір жыл бұрын біраз адам көшіп алған, алайда әлі күнге дейін олардың ешқайсысында пәтерлеріне қатысты ешқандай құжат берілмеген, үй газдандыру жүйесіне де қосылмаған дейді. Желі қолданушылары бұл бейне жазбаға байланысты түрлі пікірлер жазуда. Бірі жауапты компанияны жауапқа тарту керек десе, екінші тарап, енді лифтке сонша адам мініп несі бар. Көрініп тұр ғой, оннан аса адам мінгендіктен лифт көтере алмай құлап кеткен болар деп комментарий қалдырған. Негізі жүк салмағы белгіленген нормадан асып кетсе, лифт дыбыстық сигнал беріп есігі жабылмай қалады. Демек, бұл жерде жүк салмағы шамадан тыс аспаған, лифттің ақаулығынан шахтаға құлаған болуы мүмкін. Не болмаса, екінші нұсқа, артық салмақ бола тұра ешқандай дыбыстық сигнал берілмей, есігі жабылып, лифт төменге құлдилаған болуы керек. Бұл біздің байлам. Оқыс жағдайдың нақты неден болғанын мамандар тексеріп, олқылықтарын ретке келтіреді деген ойдамыз. Кежі арнасының мультфильмдері енді қазақша сөйлемек. Бұл бойынша министр Аида Балаева, Групп М6 компаниясының директоры Жан Рене Акутюрье және халықаралық дистрибуция директоры Мария Жабина Пантелекпен кездесу өткізді. Жиын барысында балаларға арналған танымал мультипликациялық арналарды қазақ тіліне аудару бойынша келіссөз жүргізілді. Оқырмандар бұған керемет жаңалық. Жуырда кинотеатрдан көрсетілетін шетелдік фильмдер қазақ тілінде дыбысталады. Бұдан соң балаларымыз мультфильмдерін енді мемлекеттік тілде де көре алады. Тіліміздің дамуына айрықша үлес қосылмақ деп пікір қалдыруда. Иә, тілдің таралу аясын кеңейту үшін сол тілде көбірек әндер жазылып, кинофильмдер түсірілсе, ойындар жасалса, ешқандай мәжбүрлеусіз, қатып қалған заңнамалық құжатсыз ақ тілді меңгерушілердің қатары еселеп артады. Ойыл өзені үлкен экологиялық апаттың алдында тұр. Блогер Аршат Ораз желдегі парақшасында осылай деп дабыл қақты. Қолдан жасалған бөгеттердің кесірінен аймаққа су келмейді. Су келмегесін тіршілікте бүлінеді. Алдымен балық қырылады, одан малға жұғады, малдан адамға. Бірақ бұл туралы тек сол аймақтың адамдарынан басқа ешкім шулап жатқан жоқ дейді блогер. Оқырмандар жазбаның астына бұл мәселе бойынша өткен жиынның бейне жазбалары мен өзеннің картасымен бөлісіп, ойылға құятын шағын өзендерді бірнеше бөгеттің бөгеп тұрғанын жеткізді. Бірақ осы айдың басында экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің өкілдері Атырау облысына жасаған жұмыс сапары барысында өзен арнасын тазартып, заңсыз салынған бөгеттерді бұзу жұмыстары басталатынын мәлімдеген еді. Яғни 57 бөгеттің 34-нің құжаты жоқ болып шықты. Енді иесіз гидротехникалық құрылыстар бұзылса, келесі жылы бұл мәселе де оң шешімін табар деген үміттеміз. Ақтаудың іргесіндегі Қошқар ата да осы күнге дейін солай болып келді. Көкжидені тағы қос. Ойыл түгілі жайықта да су қалмайды. Педагогтардың біліктілігін арттыру мерзімі 2 жылға қысқартылды. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов мәлімдеді. Бүгінгідей ақпарат заманында білімнің мазмұны жылдам өзгеретінін ескере отырып, педагогтардың біліктілігін арттыру кезеңі 5 жылдан 3 жылға ауыстырылады. Бұған мұғалімдер онсыз да көптеген жүктеме қосылып еді, енді әр 3 жыл сайын біліміңді дәлелдеуге тура келеді. Мұның қажеті қанша деп пікір қалдырған. Менде әзірге осы. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.